Алдыңғы буындардың мынандай бір айтып кеткен сөзі бар. Өзгелерді үйрете жүріп, өзің үйренесің деген. Бұл мына бәрімізге, жас мұғалімдерге, барша жас әріптестеріме үлкен қатысты бар сөз деп айта аламын. Армысыздар, барша құрметті оқушылар, құрметті ұстаздар, құрметті жас мұғалімдер, жас мамандар, мектеп ұжымы, мектеп директоры, бүгінгі мынау келіп отқан алдыңғы орында орын алған барша әр саланың үздіктері, өз саласы мамандары, шеберлері, бүгінгі мынау мектеп ұжымы ұйымдастырып жатқан өрі мінез бабалар ұрпағы жастар форумына қош келдіңіздер, құтты болсын айтамын. Енді мына әріптестеріміз айтып отыр ғой, әр салаға өзінің келу жылдары бар, келу оқиғасы болады. Енді менің әке-шешем ешқандай мұғалім болмаған, арғы буындарымызда, арғы тарихтарымызды қарайтын болсақ, ешқандай мұғалімнің ізі жоқ екен. Десе де, Үндістанда әлі күнге дейін касталық жүйе дейтін бар, өзі қандай сала болса, баласы да сондай болу керек деген заңдылық. Бұл мемлекеттік жағдайда жүйемен бекітілген нәрсе, бұл әрине дұрыс емес, бұл дұрыс емес қағида. Сондықтан да бала өзі таңдау керек, баланың өзінің құқығы бар, баланың өзінің қажеттілігінен, өзінің қызығушылығынан туындау керек мамандық деген. Сондықтан жаңа қазақтың айтатын сөзі бар, екі нәрседен таңдаудан жалықпа, біреуі өз мамандығынан, әрі өзінің жар жұбайынан таңдаудан жалықпа дейді. Енді мен мамандық таңдаудан жалыққан жоқпын деп айта аламын толықтай, бірақ әлі жар таңдай қойған жоқпыз. Бұйырса, енді мына мектеп ұжымы кереметтей шара ұйымдастырып жатыр. Мен кәдімгідей қуанып отырмын, бауырым айтып өтті ғой. Кәдімгі театр деп отқандай сезініп отырдық дейді. Әрине ол театр болады. Өйткені бүгін тәрбие жөнінде орынбасар болып келіп отқан менің бұрынғы әріптесім Ақжүніс Амалов ұйымдастырып жатқан, осы жердегі әріптестеріміз ұйымдастырып жатқан мектеп директорының бастауымен осындай Нұрландай жігіттер мен осындай Айдардай жігіттер ұйымдастырғаннан кейін керемет шара болып өтетініне мен толықтай сенімдімін. Айтады ғой, алты алаштың басы болса, төрдегі орын ұстаздық деп Мағжан Жұмабаев пікір айтпаған. Жаңа осы жерде әріптестерімнің алдыңғы буындағы осы жердегі белгілі саланың мамандары мойындау керек деп ойлаймын. Баршамызда бәріміз де ұстаз малынан өттік. Президент те, хатшы да, шахтер да, барша салалар ол әрине мұғалім малынан өтеді барлығы. Сондықтан мұғалімнің еңбегі өте зор. Сондықтан да баршасын айтқым келгені, әркім өз саласына қызығушылықпен, кәдімгідей зор махаббатпен келу керек деп есептеймін. Сонда әр саланың өзінің шыңына жетеді, ол өзінің мамандығын сүйгеннен кейін керемет нәтижеге қол жеткізеді деп толықтай айта аламыз. Енді осы жерде бір ақпарат, осы жерде бір айта кетейін. Енді мұғалім саласында жалпы әр саланың өзінің жас мамандар кеңесі дейтін болады. Полиция қызметкерлерінің өзінің жастар кеңесі болады, өрт сөндірушілердің де барша саланың. Бірақ осыған дейін жас мұғалімдер кеңесі дейтін құрылмаған болатын. Осыдан 3 жыл бұрын осы облыстық білім басқармасының қолдауымен, басшылығымен, солардың орынбасары Клара Қашқынбаева Құлатаева апайымыздың тікелей байланысуымен осыдан 1 жыл бұрын жастар мұғалімдер кеңесі құрылған болатын. Алдыңғы жылдары кереметті облыстық деңгейде форумда ұйымдастырылды. Әр ауданнан, әр қаладан, Жаңаөзен қаласы бар, Ақтау қаласы бар, 5 ауданнан мықты спикерлер, мықты мамандар